Батыс Қазақстан облысында көктемгі су тасқынынан зардап шеккендер түгел баспаналы болды. Небәрі 5 айда бүлінген үйлер қалпына келтіріліп, мыңдаған адам қоныс тойын тойлады. Сосында қалған Қаратөбе ауданындағы Қоржын ауылының тұрғындары да қираған қара шаңырағын қайта жаңартты. Су дейтін біз кеткеннен кейін уже мына омыраудан келді. Омыраудан келгенде уже төлдің бәрі кетті. Көктемгі тасқында Қоржын ауылындағы 115 үйдің 90-ын су шайып кетті. Жиған тергеннен бір сәтте айырылған ауылдықтар бірнеше күн мектеп ғимаратын паналады. Қайықпен қатынас қиындағасын тұрғындар қауіпсіз жерге тікұшақпен көшірілді. Бес айдан кейін қираған мекеннің орнынан жаңа ауыл бой көтерді. Президенттің өзі келді, уәдесін берді бізге. Үйсіз қалмайсыңдар деді. Кездестік. Міне уәдесінде тұрды. Ризамыз. Төрт айдай палагіде тұрдық, квартир жалдап тұрдық қалаға барған уақытта. Бүгін енді кілтті бұйырса қолымызға алайық деп жатырмыз. Бүгінде су тасқының зардабы өңірде толық жойылған. Оралдың өзінде 375, аудандарда 400 үй салынды. 2100 тұрғын үйлерді біз жаңа екінші және бірінші нарықтан сатып алып бердік. Соның сыртында 775 тұрғын үйдің құрылысын біз облыс бойынша салдық. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес мынау күз айларына дейін салып бітіруді тапсырған болатын. Біз сол күз айларына дейін бәрін үлгертіп. Енді Қоржын ауылындағы мәдениет үйі, әкімдік ғимараты, медпункт секілді бірқатар әлеуметтік нысандар қалпына келтіріледі. Еркін Карин, Алтынбек Қабделов, Астана Таймс, Орал.